Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге Денур. Бүгін біз Майнкрафт ойнап жалғастыра. Әдеттегідей бүгін біз выживание ғой әдеттегідей. Иә да достар, мен қасымдағы күн шуағым. Және де бүгін біз выживанияда кездесетін боламыз. Денур арнасына қош келдіңіздер және Роллан миріне қош келдіңіздер. Қазір бүгін біз жительдерді тонайтын боламыз. Ох, ловушка жасап қойған оны. Онда маған мен Ловушка жасап қойыпты мынау. Мен онда давайте мына блоктарды бұзайын. Ал сол ловушканың үстілерін жауып тастайын. Және де біздің үйіміз сары болатын болады. О, сен баған алып қалған. Болды ловушка. Ловушкаға жетеміз ба? Ловушкадан аз кетті ғой. Ол жерден бастадым. Міне. Жетті деп. Дым жоқ. Алдыңғы видеода творческийде тонап тастағанбыз ғой бұны. Достар, садидес күте тұрыңыздар. Достар, тонап кету керек болыпты ғой жительдерді. Ананы алдыңғы видеода алып қойғанбыз заттарды, иә, Күншуақ? Иә. Бізге зат керек, заттар табу керек. Бір әйтеуір бір сундуктарды көрейік. Ана сундукты тағы бір көрейік. Жительдер бәлкім нәрсе сап қойған шығар. Броня келмеді. Ой, мен келдім ғой броня. Достар, бүйтейік мынаны. Бронямызды дайын. Мына келесі сундукқа барайық. Вот. А? Иә. Жительдер не кедей болды ғой. Тағы сауат салайық. Вот нормальный. Маған керек болса қолданам. Томалақ құрт та сопақ құрт та бар. Сопақ құрт әкелдім. Қатты қалған ба? Неғып мына видеоны істемей? Ах, достар, не, мен құрт жеп жатырмын ғой. Ай, мен отырып жүрмін ба? Кештім. Достар, құрттың дыбысы. Алдыңғы видеода творческийде алып қойған едік. Қазір біздің үй дамыды. Бұрын кедей үйде жүретін едік. Жительдерден де кедей болған, енді жительдерден де бай болып кетті біздің үй. Иә. Грязь болған ол кезінде үй. Иә, және де мынандай вороталар жоқ еді. Сары ішінде күшті нәрселер жоқ еді. Алдыңғы видеоларымызды қарап кетіңіздер. Міне, мына жерлері тірі. Және де кітап, ей, түспе бұл жерлері. Және де бізде төбеде. Бізге комментарий жазып кетіңіздер, достар, сіздер. Иә, Күншу. Иә. Нелер, не, біз сияқты үй айтып соққыларыңыз келсе, егер бір, Бұның Балдинг деген бір нәрсесі бар. Ол любой түсті бетондармен шығарып береміз. Любой бетондармен істейсіздер. Негізі Денордікі жасыл еді. Ішімен, алтынмен несігі жасап көріп едім. Одан кейін сарыға қылып көрдім. Одан кейін күшті болды. Менің қарным аш, бірақ менде тамақ жоқ. Сундуктарды аралайын, тамақ жоқ менде. Менде тамақ жоқ. Достар, давайте тілдерді қойып тастайық та. Я, давай, Күншуақ, иә? Тамақ береді деп отырсың ба? Иә. Берсе. Біздің үйде жительдер болу керек. Көп житель қойып таста. Сыртқа емес, ішке. Осы бар екен. Бомж! Қалай жағдай, бомждар? Менде 51 житель бар, осы жительдерді тауысып отырамын. Кейбіреулерін сыртқа қоямын. Иә? Бомж, бұл бомж көбейіп кетті ғой, достар. Президент. Ана президент жительдер бізді қорғайтын болсын. Өскенде сен маған тамақ пісіріп бересің бе? Десе. Бомждар балаңа айтыңдар. Балаларыңа айтыңдар. Президенттің баласы бот жительдер тасып отыр менде. Президенттің баласы да жүр ғой. Ұлы президенттеріміз бізді қарады. Кешір. Бір қоңыр жительді ұрып қойдық қой. Мына? Ай, ата. А, мынаны ма? Мынаны ма? Иә. Мынау білесіз ба? Мынауны білесің ба? Бұл бомждың ұлы. Обычный житель, иә. Иә. Бұл бомждың ұлын алып қою керек. Ана екеуі сөйлесіп жатыр. Ғалым, бүгін біз дейтін мынандай, мына үйге тап болдық, енді біз қайтып шықсақ болады бұндай үйден? Шыға беріңдер. Білмеймін. Шыға беріңдер, есіктер ашық. Мен шығуды білмеймін. Бірақ бұл әлемнен кеткім келіп тұр, бірақ мен. Я, сол ғой. Уларшынның баласы ма десем, анау бомждың баласы екен ғой. Уларшын кім? Кәдімгідей қоңыр жительге Уларшын деп қойдым ғой. Уларшынның баласы жоқ бұл жерде. Құры бомждікі, президенттікі. Президенттікі шықты ғой ана жерден. Тамақ алып қалған, Уларшындарды істеді ғой. Тамақ алып қалған? Олар ондайлар аспаздар, аспаздың майкасын киіп алған ғой. Тамақ алып қалған мен бәрі десем. Аспазшы жительдер екен. Мынау ма? Бұның киім кимеген, осындай ақ майка кимегені, не еді ғой? Уларшын еді ғой. Аспаз улар. Анау шортысында да осындай шошқа өлтіріп едің ғой? Иә, барлық шошқа осындай. Қалай сонда? Достар, сіздер мені қолдадыңыздар ма? Басына алмаз киіп алған. Сіздер мені қолдадыңыздар деп ойлаймын. Болмаса мен ұтылып қалатын едім ғой. Мен ведьманы жеңіп кеттім ғой. Иә. Сіздер енді мені тағы қолдасаңыздар, мен сіздерге Краян жеңіп беретін боламын. Жалғыз өзім. Не істеп жатсың? Ей! Қазір бүйтемін ғой. Трава емес, грязь болу керек қой мына жерде. Өз трава болады ғой. Ойбай, аспаз, аспаз, аспаз. Аспазды әкеге ұрдың ба? Жоқ, қолым тиіп кетті. Аспазға қарай қолыңды басып жібердің ғой. Тым кете қалдың ғой. Достар, күйіп жатыр. Енді көр. Кім күйдірді мені? А? Сазайын бер. А, факел ма? Күйді ма десем, факел екен ғой, достар. Достар, қарнымыз ашты. Мә. Және де, достар, сопағы бар. Жоқ. Жоқ. Пакеттің ішінде. Пакеттің ішінде. Иә. Беріңіз. Достар, біздің қарнымыз ашты. Бір сундуктан бірдеңе алайық та, иә? Я пару салып. А, достар, бізге не гряздар керек. Огород егуіміз керек бізге. Ема, достар. Ема. Не? Мен бағана салдым ғой, достар, көрді ғой. Сундукқа салдым ғой. Е, біреуін ғана алсай. Жарайды, біреуін ғана алайын. Қарын золотой яблоконы тастап кет. Оны монстрлар өлтіріп жатқанда золотой яблокоға барасың. Біреуін ақ ал. Арбуз алмайсың ба, не? Қоян етінің біреуін ғана алайын. Қарның жаман ашып жатыр, неғып сен біреуін ақ алдың? Бірақ екі қарын қосты. Мен онда бірінші нан тасудырып алайын онда. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Деген сериясы бар. Аман сау болыңыздар.